Дәлірігі айтсақ, ғылыммен ұштастырылған бағдаршам Марина дәмханасының тұсына қойылмақ. Бұл ауданда бірнеше білім беру ошақтары болғандықтан мектеп оқушылары көп жүреді. Жоба қалалық әкімдікпен жеке компания арасындағы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асырылмақ. Шамамен бір бағдаршамның құны 10 миллион теңгені құрайды. Күн сәулесінен қуат алатын құрылғы тұрғындар үшін өте қолайлы. Тіпті түн қараңғысында да жолдан өтер сәтте жарық шашып тұрады. Ол пешеходный переходты регулируй емес, ол солнечный батарея. Күннің қызуымен свет жағылып, жанат түнде. Сосын оқушылар, бұл пешеход арналған кішкентай жастарға ғой. Оқушыларға, студенттерге, сосын үлкен кісілерге, пенсионерлерге кнопкан басқаннан кейін ана машинаға қызыл светофор жанады, машиналар тұрады, 10 секунд өтіп болады, 15-20 секунд оны ГАИ-дің өздері қояды ертең. Ана беремін. Уақыт. Мұндай құрылғылар Атырау, Ақтау қалаларында сәтті сынақтан өткен. Тапсырыстар өзге облыстардан да түсіп жатқан көрінеді. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті мамандары таратқан ақпаратқа сүйенсек, облыс орталығына жол қозғалысын реттеуге биыл 10 бағдаршамда көрсетілген түске қосымша жарық жүйесі жабдықталған. Ал реттелмейтін жаяу жүргіншілер өтпелінің 30-ға жуығы екі жағынан қосымша жарықпен қамтамасыз етілген. Батыс Қазақстан облысының полиция департаменті жергілікті атқарушы органдармен және жол ұйымдарымен бірлесуінің нәтижесінде көше жол желісінде жол апат жағдайларын азайту мақсатында соңғы 2 жыл ішінде облысымыздағы тас жолдарда 20 бағдаршам орнатты. Оның ішінде 6 бағдаршамға жаяу жүргіншілер үшін шақыру құрылғысы қойылды. Ағымдағы жылдың соңына дейін Назарбаев даңғылы мен Алмазов көшесінің қиылысында жаяу жүргіншілерге арналған шақыру құрылғысы бар бағдаршамның санын қолданысқа енгізу жоспарлануда. Әзірге күн сәулесінен қуат алатын бағдаршам бір жерге қойылмақ, ал облыс орталығына дәл осындай 10 жерге құрылғы қажет. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.